Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін распаковка. Сіздермен бірге iHerb-тан тағы да посылканы ашып көретін боламыз. Қандай витаминдар келгенін қазір көрсететін боламын. Достар, бұл витаминдердің барлығы уже қыздардың заказдары. Олар бүгін алып кету керек. Уже звондап сұрап жатыр, қайда біздің заказдарымыз, келіп жатыр ма деп ше. Сондықтан қазір хабарласып, қыздар, заказдарыңыз келді деп айтатын боламын. Өйтіп айта алмаймын заранее да, потому что бірінші витаминдерді өзім көруім керек. Кейде витаминдар келмей қалып жатады, кейбіреулер сынып келеді деген сияқты. Сондықтан бірінші өзім көріп, ұстап алған соң барып хабарласамын. Мындай пакет, картонный бумага салып қояды, чтобы транспортировка кезінде витаминдар сынып, шашылып қалмады. Достар, бұл витаминдардың бәрі Америкадан келеді. iHerb деген Американың платформасы, продажаға арналған. Сол жерден заказ беремін. Келген витаминдер менде в основном бұл жерде взрослые и детские витаминдер. Көбісінде детский витаминдер келді. Так, давайте покажу вам. Ең бірінші келген витамин мынандай, California Gold Nutrition'ның D3 деген витамині, балаларға арналған. Дозасы бұл жерде, достар, міне, так, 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 10 микрограмм. Да, только D3 ғана екен в составе. Вот. Обычно кейде D3 мен бірге аз маз кальций, магний қосып қоятындары бар. Бұлар новинка iHerb сайтта, достар. Да. Так, да, бұлар новинка, осы екі штук қана алдырған екен. Вот, бұл екеуі де тоже, так, вообще. А, вот оно, үшеуі алдырған екен. Так, значит, біреуі бізге, екеуі қыздардікі. Так, дальше келген витамин то же самое, да, California Gold Nutrition деген фирманың, бұл iHerb-тің собственный өзінің бренді. Так, витамин С, екі штук екен. Так, посмотрим здесь дозу. 60, 200 доза мына жерде. Нормальная доза для детей. Енді үлкен кісілерге, конечно, аз доза. Так, бір күніне біреуден ғана бересіз, сонда 2 айға жетеді бір балаға. Екі балаға енді бір айға жетеді, достар. Так, мына жерде бәрі көріп отырсыздар, мармеладки такие. В форме мишутки, да, по-моему, да? Дальше келген витаминдер тоже детский витаминдер келді. Бұл жерде бізде для поднятия иммунитета. Кал деген брендтің. Вот, для поднятия иммунитета составында, смотрите, есть цинк, есть витамин А, витамин С есть, вот, и есть еще биофлавоноиды. Вот такой вот комплексный витамин. Бұл күніне біреуден ғана ішесіз, сонда 2 айға жетеді бір балаға. Міне, конфетки такие. Видно, да? Вот. Так, срок годности көрейік. 27 жылға дейін дейді. Мына жерде тоже 27 жылға дейін. Свежий. Так, значит, келген витамин, мынандай витаминге заказ берген. Бұл гинко билоба деген экстракт. Мына жерде экстра дейді, здесь, то есть супердоза. Доктор Смит деген фирманікі. iHerb-та. Бұл не үшін, достар, гинко билоба? Адамның есте сақтау қабілетін жақсартады и және миға көптеген кислород жіберіп тұрады. Мидың жұмысын жақсартады. Кімде жаңа ұмытшақтық, шаршаңқылық, бас ауыру, гинко билоба ішіңіздер, достар. iHerb-та бағасы доступный, классный, рабочий. 20 штук, сонда біреуден ішкенде 120 күнге жетеді, достар. Мына 120 доза гинко билоба. Вот. И потом, достар, қазір көрсетемін, коробка уже пустая. Мына жерде еще Д3-ға заказ берген, 5000 доза, да? Тоже бұлар да қыздардың заказдары. Вот, витамин D3 поднимает иммунитет для взрослых. Ұйықтай беруден, жаңағы шаршаңқылықтан, барлығынан D3 көмектеседі. D3 сонымен бірге омега-3-дің жақсы сіңуіне көмектесіп тұрады. Басқа витаминдер ішіп жатсаңыз, достар, D3 міндетті түрде қабылдаңыздар. Өйткені D3 басқа витаминдердің организмге сіңуіне жағдай жасап, көмектесіп тұратын болады, достар. Вот, осындай витаминдер келді. Барлықтарыңызға рахмет, достар. Лайк басып, комментарий жазып, қолдап отырыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар.